Жалпы қазір кезде адамдар әлсіз бе мынандай рухани, болмаса өзінің басына келіп түскен мысалы күйзеліс дедік, әлде қайда бір мәселе, иә, сонымен күресе алмайтындай, соныменен өзінің басына келген сынақтан шыға алмайтындай, соншалықты әлсіз бе, жоқ әлде өмір тіпті бұрынғыдан да күрделеніп кетті ме? Бұрындар кездеспейтін нәрселер неге жиілеп кетті жалпы? Сіз енді басыңыздан өткен екен жағдай, иә? Сізге біреу көмектесті ме, көмектеспеді ме? Осы мәселе жөнінде тереңірек айтсаңыз. Басынан өтпеген адамның түсіндіруі басқа жағдай. Ал басынан өткен адам, соны ішінен өткізіп, қиналған адам, ол білден басқа тілде түсіндіріп береді. Айта қойыңыз. Қараңыз, бізде жаңа қарапайым тілмен айтқанда, бұл күйзеліс. Адам бір ортада, сол ортадан басқа нәрсені көрмеген кезде біз күйзеліске түсеміз. Ол үлкен жас болсын, қазір жас болсын, не үшін болып жатыр дейсіз ғой, бізде бір-бірімен тығыз байланысу деген жоқ. Интернетте отырамыз, соцсетте отырамыз. Тікелей, живой, тірілей байланыс болмағаннан кейін, біреу келіп иығынан қақпағаннан кейін, біз жылулықты сезінбейміз. Жылулықты сезінбеген адам күйзеліске түседі. Күйзелісте жүрген адамды біз депрессия жүрген дейміз де, оған барып бір қасына барып бір суын алып, оны тыңдау деген жоқ. Тыңдауды тыңдап, оған соған қатысты біз шешім бере алмаймыз. Сол кездерде 11 сыныпта, енді мен қазір мұғалімдерін көріп отырса тыңдайтын жар, психологқа барамыз, ертең бүткіл мектеп біліп отырады ол нәрсені. И сен оны ешқашан айтын келмейді одан кейін. Мысалға, біздің мектепте қандай адамдар, бір-бірін танитын адамдар олар. Мысалы, мұғалімге айтқалады, ол мұғалімнің баласы бар бізбен жасты. Ертең бүткіл ол баласын айтады, шайдың үстінде айтқалы мүмкін. Арай сетіпті, бүйтіпті, осында жағдай болыпты. Білмеймін, мен бір психолог айтқан нәрсені бүткіл мектеп біліп кетеді. Жарайды, ол ата-анама барып айтсын, балаңызда осындай нәрсе болып жатыр екен, класс жетекшімен барып айтсын, бірақ құпиялық деген нәрсе ол осындай бір жиналыс болған кезде ауыздан шығып қалады. Ол нәрсе ол байқамай қалды мүмкін да. Арай сөйтіпті, содан мынандай нәрсе болып деген кезде біздің ішімізде одан арман күйзеліс, өзі күйзеліске түсіп жүрген адам бізге барлығы жау сияқты көрінеді. Ол қалыпты жағдай, өйткені біздің фокусымыз басқа жақты көрмейді, біз тек содан ғанамыз. Менің алдыма келетін кісілердің де жаңа бір негативті көре алмайды, өміріндегі позитивті көру үшін сол келген адам соны психологқа барсаңда айналаңда мынандай жандар бар, мынандай жандар бар деген емес. Тыңдаймыз, сол кісілер ертең сенің ата-анаң біліп отырады, жақындарың біліп отырады, одан кейін сен уже одан арман күйзеліске түсесің. Оны тыңдағаннан шешім жоқ, оны айту деген жоқ. Қазір енді шүкір 10 жылдан бері өмір өзгерді, кішкене құпиялық бар, психологтар да көбейді деген сияқты. Ол жыл өзгергенмен, бірақ адамдардың күйзеліске түсу жиілей береді. Не үшін? Өйткені біз бір ортадан шыға алмаймыз, біз екінші ортаға бара алмаймыз. Екінші ортаға барған кезде күйзелістен шығудың ең бірден-бір жолы ол фокусты өзгерту басқа жаққа. Біз фокусымыз тек бір жақта ғана ғой. Депрессия, либо ақшадан болуы мүмкін, либо уайымнан болуы мүмкін, либо біреу ауыр қалуы мүмкін. Біз бәрін өзімізге аламыз да, жан-жақтан біреумен сұхбаттасу, жан-жаққа кездесуге бару деген жоқ. Телефон, Инстаграм, одан кейін Фейсбук деген сияқты. Ең болмағанда ана адаммен шай ішіп, мына адаммен шай ішіп, ойын өзгерткен кезде адам ол нәрсені арылады. Сондай, және оны енді біздегі енді нәрселер физикалық жаттығулар деп айтамыз, жүгіріп келу, біз сол моментте жата бергіміз келеді, жылай бергіміз келеді, жаңағыдай депрессия бір ол ауру болғанмен адамға приятный ауру болып кететін кездер болады. Сол күйзелісте бола бергісі келеді, жаңағы шыққысы келмейді, бәрі аяса екен деп тұрады, иә? Бұл әйелдер дейді бізде көп кездеседі, әйелдер жаңағы үйде күйеуі аяйды, ата-енесі аяйды, жақсы көреді, одан кейін енді кешіріңіздер, бірақ ол қалып жағдайда шық дейсің, шықпайды, жүр анда бар дейсің, жоқ, қойшы кім маған көмектеседі дейсің, сөйтеді дейсің деген сияқты. Бүйтіп 5-ші точкасын көтеріп, екінші жаққа бару, ол сол күйзелістен шығаратын түсінбейді, адамға ұнап қалады сол состояние, біреудің көмектескендері ұнап қалады.